Жолдың жыры бітпеді. Батыс Қазақстан, Қостанай, Қызылорда облыстарында да жол ойық-шойқы. Республикалық маңыздағысы бір бөлек, жерлікті жолдарда тозып кеткен. Кей өңірлерде тіпті жарты ғасыр бойы асфальт төселмеген жерлер бар. Тілшіміз айтып береді. Қостанай облысындағы Әулиекөл жалдама бағытындағы жол діттеген жеріңе жеткенше діңкеңді ұртады. 100 шақырымдай асфальттың тасталқаны шыққан дейді жүргізушілер. Бұл аралықта көліктер жиі қатынайды. Әсіресе Амангелді және Жангелдин ауданы тұрғындары үшін облыс орталығына қатынайтын жалғыз жол. Былтыр төселген асфальт 4 айдың ішінде үгітіліп қалған. Жүргізушілер 1 сағаттық жолды 3-4 сағатта әрең еңсереді. Юнгов Алпско, вот он дальше вас омыст. А так, Джерма, вот он. Держаем барвот, держаем Чир Алпско. Вот он. Ушах мы держим, что с... Жергілікті жол басқармасы биыл бұл тас жолды толық қалпына келтіреміз деп отыр. Оған бюджеттен тағы қаржы бөлінеді. Жалпы нұрлы жол бағдарламасы аясында облыстың жолдарын жөндеуге 9,2 миллиард теңге қарастырылған. Қаржыға ұзындығы 180 шақырым асфальт төселуі тиіс. Қызылорда Жалағаш бағытындағы автомобиль жолда жарты ғасыр бойы күрделі жөндеу көрмеген. Әр жылдары белгілі бір бөліктері асфальтталып келді. Жол бойында 15 көпір және 18 су өткізгіш құбыры бар. Алайда көбі тозып тұр. Тәулігіне 4000 көлік арлы берілі өтеді. Содан жол көлік оқиғалары жиі тіркеледі. Ойдың-ойдың жолдар сот ямылардан қашамыз деп аварияда болып атады. Машина тоқтап та қалып атады. Қадокпен қадок болмайды. Жол нашар, ені де тар. Жоғары жақтан өтінеріміз осы жолды істеп берсе екен дейміз. Қаншама тасымалдар көктем кезінде дәу машиналар, жеңіл машиналар қаншама машина өтіп жатыр, қаншама халық бар. Таксистер бар, мыңдаған көліктер өтеді. Ал Батыс Қазақстан облысы жол сапасы жағынан елде ең соңғы орында. Аймақта жергілікті маңызы бар жолдардың жалпы ұзындығы 5000 шақырымнан асады. Алайда соның 66% сын көтермейді. Әсіресе оңтүстік батыс аудандарда жағдай нашар. Былтыр өңірде 192 шақырым жол жөнделген. Республика бойынша бұл да төменгі көрсеткіш. Жол өте нашар. Машина постоянно дөңгелеп қоймайды. Кілең шорт не тесік тесіліп қалған. Ямадан қашамыз деп встречный машина соғылып жатады. Өзімде болды, ал осы бір апта тұрысында. Бар бастағы жайық индер бағыты бойынша Бурлин Ақсай-Жын Пита және Чапай Жанғалас Айқын автомобиль жолдары бойынша реконструкциялау жұмыстары жүргізілетін болады. Жалпы 21-25 жылға бағдарлама жасақталып жатыр. Сол бағдарлама бойынша 5 жылдың ішінде 1800-ден астам автомобиль жолдарын жөнделіп, 169 елді мекенге жаңа кіреберіс жолдарын жоспарлап отырмыз. Осылайша президент сынғалған шаруа ешбір ақтап алуға тұрмайтын болып шықты. Сыр берген асфальт, тозық жеткен жол, құрылыстың баяу жүру үсінді түйткілдер мемлекет басшысының қатаң шешім қабылдауына түрткі болды. Енді жүргізушілер бұл істің қайта қарқын алуын күтеді. Әйтпесе көлік түгіл адам аяғын алып жүру қиын жолдар ауыл аймақта айтпағанда қала ішінде де көбейіп барады. Рауан Мыңбаев аймақтағы тілшілердің көмегімен хабар 24.